Мен уже дайын болып, киініп алдым. Бүгін үйге апа, ата, мама, папаны, сосын інім мен жаңадан түскен келіншегін шақырдым. Уже барлығы дайын. Қазір столдың үстін көрсетемін. Вот столдың үсті. Барлығы дайын. Так. Кухня бөлек вид болып тұр. Қазір burada қазір маған көмек қылыңызшы. Қазір деген. Онда қолым. Otur. Үйге келді ата, папа, мама, келініміз. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Her vakte bir Allah'tan nasip etsin. Allahu akbar, Allahu akbar. Жақсы көрдіңдер ме? Жұмысыңа тұрдың. Мына, құдайға шүкір, папаң, мамаң міне мынау үйді ремонтта, мына үйді алып берді. Үйлі жайлы болдың. Енді үйге де қарама, машинеге де қарама, өзіңнің орныңды тап. Рахмет. Иә, босқа. Бүгін Айтқан ақылымыз ғой. Бүгін мына ініңді, келініңді шақырып, міне үй көрсетіп, дастарханың тек қана жақсылыққа, қуанышқа жайылсын. Әйтеуір сендерге, иә, сендерге тілейтінім, әйтеуір бақыт. Әрқашанда не ниет болсаң, сол ниетің орындалуға Алла нәсіп етіп, жұмыс істесең, биік шыңнан көрінуге, жұмыста көзге түсуге, әрқашанда биік шыңнан көрінуге. Енді аты еді, армандап жүрмін, бір офистің есігін аштың. Енді Алла қалса, биік шыңды бағындырып, тағы да бір офистің есігін ашуға Алла нәсіп етіп, саған 2025 жылы тек қана биіктен көрінуге, сенің ана аты еді, жаңағы достарың алдында төрде отыруға бізге Алла нәсіп етсін. Мына атасы, мына апасы, мына мамасы, мына папасы деген, мына інілері, мына келіндері деген сондай төрде отыруға Алла нәсіп етсін бізге. Достардың алдында биік шыңнан көрініп, Алла қалса, бір қызметке орналасуға да Алла нәсіп етіп өтер. 2025 жылы үйіңе тек қана бақ береке нәсіп келсін. Осы үйден, есіктен кірген нәсіп төріңе барсын. Өте армандаған арманға жетуге Құдай нәсіп етсін ертерек. Ал сол үшін Жұлдызымның бір үйленгенін көріп, сол төрдің төбесінде отырсам, арманым. Жоқ енді. Алладан күндіз түні Ал рахмет, мынау керемет дастархан жайыпсың әдемілеп тұрып. Бұрынғының жолы ғой үй көрсету деген. Міне, келін мен ініңді үйіңе шақырып, есік көрсетіп, үй көрсетіп жатсын. Атаң мен апаң жолын берсін, міне. Бақытты болыңдар. Сол үшін алып жеп қойыңдар, міне, екі отыр ғой, міне, екі жас жұбайлармен. Сол сияқты сөйтіп отырасыздар екеуің де. Бүгін менің үйіме келіп қалдыңыздар. Рахмет келгендеріңізге. Осылай күліп ойнап, осылай бас қосып жинала берейік. Менің үйімде, осы шаңырағымда, домалақ столда отыра берейік. Қазақша бөлмеде дейсің ба? Иә. Енді інім үйленді, сендерге бақыт тілеймін. Осы үй, келіп тұрыңдар. Әрқашан дастарханым ашық сендерге. Бұл отбасылық кеш болған, сендерге арналған және де үй көрсету болған Алияға. Сол себепті үйге бірінші рет келіп тұрғаннан кейін Алияға сыйлық, ішінде орамал, Молодец. қыстық. Бақытты бол. Мынау қыстық орамал, қазір енді сезон ғой. Бренд қой, бренд. Сезонға деп шарф, былай былай шыққан кезде орамал тағып едім, енді шарф тағады ғой. Бренд қой, бренд. Соған мынау орамал. Әдемі орамал. Киім де кимейді ғой. Жып жылы орамал. Жадырап сен қарсы аласың, нұрың шашқан күнім. Аман болсын ата анамыз, бізді өсіріп баптаған. Аман жүрсін бауырымыз, алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз, отауымыз қосылған. Ең керегі тату тәтті болсын менің жанұям.